Дарынды ұрпақ ел болашағы. Осының негізінде Қазақстан Республикасының ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің қолдауымен жастар форумы бастау алды. Жастар жылы аясында ұйымдастырылған шарада 80 аймақтың тәлімгер тренерлері 100 студентке 2 күн бойы түрлі бағытта оқыту жүргізді. Аталмыш шара өңірлерде жастарды ынталандыру жұмысын жүргізу үшін менторлардың 4 тобын бар оқытуды ұйымдастыру жобасы аясында Нұрсұлтан қаласында басталып, бүгінде қаламызда жалғасын табуда. Осы биылғы жылы жастар жылы болғандықтан, жастар жылы қарсаңында менторлық бағдарламаны жүзеге асырып отырмыз. Бұл менторлық бағдарламаның мақсаты жастарға үлгі көрсету. Өздеріңізге белгілі, қазіргі уақытта өте көптеген жастарымыз мамандық таңдауда қателесіп жатады. Сонымен қатар алдарына мақсат қойған кезде де ол жағынан жаңылысып жатады. Сондықтан да осы менторлық бағдарламаның мақсаты Қазақстанның жастарының алдына қойған мақсатын дұрыстау. Сонымен қатар мамандықта адаспай таңдау және кәсіпкерліктің өзі қолданып отыр. Сондықтан осы кәсіпкерлікті дұрыс таңдау, бизнес идеяларын дұрыс таңдау, стартап идеяларын қолдау. Сондықтан да осы менторлық бағдарлама молынан жүзеге асуда. Бұл менторлық бағдарламаның жүзеге асуы біздің мынау қоғамдық және ақпарат даму министрлігінің қолдауымен Қазбренд қоғамдық қорының ұйымдастыруымен жүзеге асып отыр. Бүгінгі таңда бізде қазір осы Шымкент қаласында 100 студенттің қатысуымен менторлық бағдарламаның аясында жастар форумы өткелі отыр. 2 күнге жалғасады. Осы форумда мен өзім көпшіліктің алдында кеңінен сөйлеу, өзін өзі таныстыру тақырыбында тренинг өтетін боламын. Сонымен қатар жаңа мамандықтар әлемі, яғни қандай мамандықтар алдағы уақытта сұранысқа ие болады, қандай мамандықтар жойылып кетеді, осы жөнінде де түсінік беріп өтетін боламын. 80 менторлармен әр өңірлерде, батыста, солтүстікте, оңтүстікте, шығыста 20-20 менторлардан жастармен ынталандыру жұмысын жүргізілуде. Негізгі бұл жобаның мақсаты мысалға жастарға жол көрсету, тәлім-тәрбие беру, жаңа арнайы бизнес-тренерлер, бизнес-коучтар бұларға сабақ береді. Жалпы менторлық дегеніміз не? Менторлық дегеніміз бұл бұрыннан келген ұғым, бұл қазіргі таңда айтқанда тәлімгерлік. Бұрын Совет үкіметі кезінде бұл менторство, орысша айтқанда наставничество деген болған екен. Сол қазіргі жаңа сленг дейді ғой, жаңа тілмен айтқанда менторлар, жаңа тәлімгерлер осы өңірлерде, әр өңірлерде жастарды ынталандыру сабағын жүргізіп жатыр. Міне бүгін таңда оңтүстік аймаққа да келіп жеттік. Бүгін мына осы әдемі Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде үлкен форум басталып жатыр. Тәлімгерлік қазіргі заманда белсенді түрде дамуда. Ол тарихи бекітілген және адамзаттың жеке тұлғаның дамуына қажетті ақпараттарды бойына сіңіруге жол ашуға мүмкіндік. Менторлық табыс кілті атты жастар форумында менторинг дегеніміз не, ментор дегеніміз кім деген сұрақтарға қатысушылар жауап іздеп, өңірдің менторлары жастар проблемасын талқылау жұмыстарын жүргізді. Сонымен бірге менторлар жекелей және топтық жұмыстар негізінде өзіндік жұмыстармен қатар үй тапсырмаларын да ұсынды. Форумда жоғары дәрежедегі бизнес-тренерлерден сабақ алған қатысушылардың талпынысы мықты, оқу барысында сұрақ қойып, пікір алмасып, белсенділік танытты. Ал бүгінгі форумға келетін болсақ, дарын жастар ел болашақ атты форум өтуде. Форум аясында бізге көптеген коуч-тренерлер және семинар-тренерлер келіп, өздерінің тәжірибелерімен бөлісуде, ментор және менторинг тақырыптары бойынша өздерінің әдістемелерін жүргізуде, оған қоса қоғам қайраткерлері келуде. Және осы семинар аясында жастарды белсенді өмірге тартуға және өздерінің осы жастар жылында алға қойған мақсаттарына жетуге деген ұмтылыстары бойынша қалай мақсатқа жетеміз және мақсат қою тақырыптары бойынша көптеген ақыл кеңестермен бөлісуде. Және семинар 2 күнге жалғасады және ол алдағы уақытта 4 секция бойынша өзінің тақырыптарымен бизнес тренерлер және басқа да тренерлер сұхбат жүргізетін болады. Осы тренердің соңында эстафеталық спорттық ойындар арғарай өз жалғасын табады. Бүгінгі ұйымдастырылып жатқан іс-шара, яғни форум, қазіргі жастарға үлкен мүмкіндік. Яғни биыл 2019 жыл елбасымыз жастар жылы деп аталғандықтан бұл іс-шара жастарға өте үлкен көмек береді. Яғни қазірде 4 бағдарлама бойынша осы форум өтуде. Яғни біріншіден кәсіпкерлік, екіншіден бизнес, үшіншіден ораторлық қасиет, төртіншіден өзіңді өзі дамыту. Яғни қазірде ораторлық қасиет біздің мамандық бойынша өте үлкен кең ауқымда қолданылады. Және де кәсіпкерлік, және де бизнес саласында қазір көптеген жастарға үлкен мүмкіндіктер беріліп жатыр. Яғни осы форумның арқасында
қазірде Мұхтар Әуезов атынан 50 студент қатысып жатқандықтан, бұл 50 студентке үлкен бір нәтиже береді деген ойдамын. Аталмыш шара кәсіпкерлік, өз-өзіңді дамыту, көпшілік алдында еркін сөйлеу секілді тақырыптардағы тренингтермен жалғаспақ. Сондай-ақ жастарға салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында спорттық эстафета ұйымдастырылатын болады. Ақнұр Нұржанқызы, Жансерік Боранбай, Айға қоғамдық телеарнасы.